lg телефонымызды ұрлатып немесе жоғалтып алғаннан кейін бірден ноутбук планшет компьютер телефон болсын браузерге кіреміз браузерге кіргеннен кейін удаленное управление дегенді жазамыз удаленное управление жазғаннан кейін міне телефонға программасын жүктеуге болады немесе екінші сайты бар сайтына кіреміз сайтына кіргеннен кейін логин мен пароліңізді жазасыз ол қандай десеңіз play кіріп жүрген логин мен пароліңіз жоғары жағында локация немесе gps қосылып тұрса сізде картадан бірден көрсетеді екінші сізге қатты звондауға болады яғни телефон звондағанда зван, өте қатты шығады даусы блокировать деген міне ең бас осы сізге телефон ұрланған немесе жоғалғаннан кейін кодқа салып қоюға болады міне осы жерге неде болсы цифрамен салған ыңғайлы болады цифрамен салыңыз осы жерге сообщение жазып жібересіздер міне сообщение для восстановления жазып жіберуге болады мысалы телефон ұрланған қайтару сұраймын сізге ештеме болмайды міне осы жерге телефон номерін жазасыздар яғни ұрлаған адам көріп тұрады яғни кодқа түсіп қалғаннан кейін телефон номерді көреді сосын хабарламаны көреді блокировать басамыз болды телефон құлыптанып қалады очистить деген барлығы ішінде кетіп қалады яғни фото видео барлығы өшіп қалады телефон табу мүмкін емес болады сайтпен таныстық енді телефонға арналған программасы да бар удаленное управление деген Бұл да дәл сайттағыдай іші бірдей десем болады интерфейстары сайтты программаның атын видеоның астына тастап кетемін біліп жүремін каналына жазылыңыз осы видеоға барынша лайк басып қойыңыздар